Ағама несе әперемін деп дымсыз қалдым. Алматылық келіншек туысқа несе әперудің зардабы туралы айтып берді. Сырласу. Бүкіл алтыным ломбардта жатыр. Кредит деген бәле болды. Рахатын өзім көрсем мейлі ғой. Аға мен жеңгеме алып берем деп отбасының ойран шыққалы тұр. Ал аға мен жеңгеме бәрібір. Алған несесін төлемей мен сорлатып отыр дейді алматылық Нүрила есімді келіншек. Туыстарына сөз етпей кеуінен күнде сөз естіп жүрген Нүрила есімді келіншек туысқа несе алып берудің қандай болатынын айтып берді. Үйленгенімізге 10 жылдан асты. Жас отбасы ретінде баспаналы болып кеуіміз екеуміз екі жақтап сол үйдің несесін құйып келеміз. Кеуім құрылыста жұмыс істейді. Өзім мектепте бастауышта сабақ беремін. Айлығым жақсы. Ипотеканы сол табысқа сеніп алғанбыз. Былтыр туған ағам Шымкент Түркістан бағытында жүргізуші болып істеймін. Астыма жаңа Альфард керек еді. Өзімнің тұрақты жұмысым болмаған соң несиені рәсімдей алмай жатырмын. Маған кредит әпере аласың ба? Алған көлікті сенің атыңа жазып қоямын. Ай сайын уақытылы төлеп тұрамын деп хабарласты. Жалғыз ағам ғой. Бетін қайтара алмадым. Бірақ кеуім Алматы обаста қарсы болды. Туысқанға кредит әперудің қажет жоқ. Араласпа. Өзіміздің несиемізде нерв кетіп жүр ғой. Қайтесің бас қатырып деп ескерткен. Таңдамай оған айтпай 3 миллион теңге алып бердім. Айналайын, рахмет. Көлік алғанда атың аударып беремін деп бетімнен қайта-қайта сүйіп қуанған. Аға, туған бауырымыз ғой. Менің атыма аударам дегенді айтпаңыз. Уақытылы төлеп несие тарихымды бұзбасаңыз болды деп мәртікке сала салдым. Соным бекер болыпты. Бастап қалтайды әжептәуір төлеп тұрды. Несие төлейтін кезде банктен хабарласып ескертеді ғой. Ай сайын ағама бүгін кредит төлейтін күніңіз деп есіне салып отырдым. Бір-екі күн кешіктіріп тұрса да құйып төлеп тұрды. Алтайдан соң ағам айныды. Машина бұзылып қалып жұмысқа шыға алмадым қарағым. Бұлайдан мүлдем табыс түспеді. Тапқаным темір терсекке кетті. Келесі айда қосып құямын деп неше түрлі сылтауларды айтып таба бастады. Содан бері міне 1 жыл 2 ай болды. Өзім төлеп келем бәрін. Осы несие үшін қазір ажырасудың азақ алдында тұрмыз. Мен саған айтқан деп сағат сайын мемжеді кеуім. Өзі құрылыста істеген соң айлығына сенім жоқ. Жұмысы бірде бар, бірде жоқ. Ондай кезде пәтердің несесін өзім төлейтінмін. Ал қазір айлығым ағамның несесін жабуға кетіп жатыр. Ай сайын ішпей жемей 110 мың теңгені банкке қоямын. Ішім удай ашып жатыр. Ағаммен қарым қатынасымыз мүлдем үзілді. Ауылға арнайы барыпты. Телефонмен де айта-айта шаршадым. Жұмыс жоқ. Тапқан табысым балалардың тамағынан артылмайды. Төлей берші. Тірі тұрсам қайтарамын деп бетіме қарап отыр. Жағдай жоқ дейін десең, жеңгемнің кенгеніне. Таққан алтынларына қарап олай деп айта алмайсың. Мұғалім болсақ та, қалада тұрсақ та жеңгем киген көйлектерді алуға ақшамызды қимаймыз. Қысқасы, қарадай күйіп пісіп отырмын. Кеше айда өзім ауырып ауруханаға жатып қалдым. Денсаулығыма байланысты еңбекке жарамсыздық парағын ашты. 15 күн жұмысқа бармай, айлығымның біразы қысқарып қалған. Айдың соңында қолыма арзымайтын ақша түсті. Ағамның несиесі түгілі, өз пәтерімнің ипотекасын төлеуіме де жеткен жоқ. Амалсыздан бүкіл алтынымды ломбардқа өткіздім. Келесі айда оны қалай аламын деп отырмын. Осындайда сөзімді сөйлеп, ағамның бетін бері қарататын әке шешемнің де орны қатты білінеді екен. Марқұм ата анам тірі болса, мені бұлай жылатып қоймас еді ғой. Бауырларыма бәрібір. Сіңілім болса, аңқаусың ғой. Бауырым түгілі балаңа да кредит әпермеу керек деп өзімді жерге тығып тастайды. Кешегайдың несиесі құйылмаған соң банкке барып үстіне қосылатын пайыздарын өсірмеуді сұрап өтініш жазып келдім. Олар әзірше келісіп отыр. Оған да шүкір деп қуандым. Бірақ әлі 4 жыл төлейтінімді ойласам шашыма қарып кетеді. О баста ағамның көлігін өз атыма тіркетіп алмаппын. Осы кезде не құрғанда сатып біраз бөлігін жауып тастар едім ғой. Туысқа сенем деп төбем ойлап отыр. Көпшілікке айтар кеңесім, ешқашан тіпті аяғыңызға жығылған туысқа да танысқа да несие әпермеңіз. Қара су ішсең де уайымсыз отырған жақсы екен. Сауаптың түбі тесік деген рас екен ғой. Күнім жылаумен кеудің шамыма деген сөздермен өтіп жатыр. Ұятта болса айтайын, тіпті іш киім алуға да ақшам жоқ. Тапқанымды тиындап тұрып банкке құйып жатырмын. Сондықтан мұндай нәрсеге жоламаңыздар. Достар,
Bizdin kanalga jazılıp, like basuda umutpağınızdar. Kelesi şığarılımdar tek kana sizler üşün.